Қалибек Қуанышбаев атындағы драма театрында премьера, тарихи қойылым, елбасына күн туғанда қасиет сөзімен сес болған, елең алаңда ес болған Бопай ханым туралы. Әбілқайыр ханның зайыбы көреген қазақ әйелі жайлы драмалық шығарма жақын күндері көрерменге ұсынылады және пьесаның авторы, жазушы, драматург, мемлекеттік сыйлықтың иегері Роза Мұханова біздің студиямызда қонақта. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қош көрдік. Енді дәл осы премьера қарсаңында әдемі бір сұхбат жасасақ, жалпы Бопай ханым бұрын соңды қазақ театр өнерінде сахналанбаған бұл шығарма, Бопай ханым туралы, қазақтың осындай бір ханымы туралы, бұл шығармаға, бұл тақырыпқа қалай келдіңіз? Негізі Әбілқайыр туралы жазылды ғой. Әбілқайыр бар жерде Бопай ханымның образы болды. Тахауи Ахтановтың Антында, Әбіш ағайдың романында Әбілқайыр туралы. Сондықтан менің келуім біздің президентіміздің Қасым-Жомарт Кемелұлының айтқаны бар ғой. Біз тарихымызды және тарихи тұлғаларымызды шығаруымыз керек барынша. Өскелең жаңа ұрпақ біліп өсу керек өзінің тарихын, тарихи тұлғаларын деп. Бір жағынан сол сөздің жаңағы сол әсер етті. Екіншіден бұл енді үлкен дүние, қазақ тарихындағы ханым, шын мәніндегі Бопай ханым. Қазақстанның тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына бұл бір тарту деп ойлайын. Осы үлкен еліміздің айтулы 30 жылдық тойына біздің тарапымыздан. Бұл театрдың ұсынысы, Қуанышбаев театрының олардың ұсынысымен жазылды бұл дүние. Актрисаның ұсынысы, актриса Лейла Бекназар Ханинга. Әрі ұсын мерей той, е? Иә. Ол кісі менің жазғанымды қалады, бір шығармаңызда басты рөлде ойнасам деп. Сондықтан осының барлығы бірігіп келіп, осындай бір тарихи туындының дүниеге келуіне себеп болды. Енді бір кішігірім анонс қылып, бір шерін ашайық. Жалпы Бопай ханымның қандай қасиетін көрермен көре алады? Жалпы шығарма не туралы? Бопай ханым... Жалпы бір тың деректер... Бопай ханым... Әрине, Бопай ханым туралы деректер өте көп емес. Бопай ханым Әбілқайырмен байланысты, Әбілқайырға қатысты деректермен деректерде ғана жүр Бопай ханым. Бірақ сол дәуірдегі Әбілқайырдың дүниеден өткеннен кейінгі Нұралы Сұлтанның хандыққа келу арасындағы өл арадағы Бопайдың образы. Қазақ хандығына төніп келе жатқан үлкен қауіп. Екі жақта, үш жақта анталап тұрған жау осыған өзінің біліктілігіменен, салиқалығыменен, саясаткерлігіменен Бопайдың рөлі көрінеді. Бопайдың тарихи трагедиялық тұлға деп қабылдадым мен. Және сол тұрғысынан алдым. Ол Әбілқайырдың орындалмай кеткен арманына, аманатына деген оның өзінің жолға қойған, алға қойған міндеттері болды. Енді Әбілқайырдың стратегиясы, Әбілқайырдың саясаты, ол Әбілқайырға жай ғана әйел болған жоқ. Ол Әбілқайырдың серіктесі болды. Өйткені Әбілқайыр жүрген ортада Әбілқайырдың жаңағы бүкіл мұңында, арманында ең жақын серіктесі Бопай ханым білді. Сондықтан осы тұрғыдан келіп, осы тұрғыдан Бопайдың образын жасадық. Кинода Томирис картиналанды, қазақ театрында Бопай сахналанып жатыр. Жалпы керек кезінде ел тізгінін тіпті қолға алған қазақ әйелдерінің осындай бір қайраткерлік образын шығаруымыздың, көрерменге ұсынуымыздың маңызы қаншалықты қазіргі уақытта? Қазір енді тағы да бір тақырып бар көпшілік көтеретін, бұл жаңағыдай феминизм деген секілді жастардың арасындағы. Иә, бұл біздің қоғамдағы бір үлкен айтулы тақырыптардың бірі болып тұрған сияқты.
біздің ұғымымызда. Бірақ, есіңізде ме, Құранда мынандай сөз, аят бар. Алланың құзырында әйел де, еркек те, қара нәсілді де, ақ нәсілді де құзыры бірдей. Ол бізде исламда да солай. Ол біздің қазақта да солай. Есіңізде болса, біздің өзіміздің дәстүрімізде, өзіміздің аталы дәстүрімізде, мысал үшін, қыз баланы босағаға ешқашан отырғызбаған қазақ. Қазақ төрге шығарған қыз баланы. Күні бүгінге дейін біз мысал үшін бір үйдің анасы болып жүрген күннің өзінде біздің аяулы бауырларымыз, менің қазақ бауырларым, қазақтың салиқалы азаматтары төрге шығарады. Ал бұл деген біздің рөліміздің өте биіктігі ғой қоғамда. Неге олай? Себебі қыз баланы неге босағаға отырғызбайды? Қыздың ертең ол отанасы, отбасының анасы. Ол сол отбасы үшін ыстыққа да күйеді, суыққа да тоңады, өзінің бүкіл тағдыр талапайын арнайды отбасына. Керек десеңіз, ол жаңағы отанына ұрпақ дайындайды ол. Оның рөлі өте күшті ғой, енді қарасаңыз, ананың рөлі. Сондықтан менше біздің қоғамда бір қыздардың қағажу көріп жатқандығы, біздің қыздарға бір өктемдік жасап жатыр деп мен айта алмаймын. Өйткені мен өзім осы қоғамда, осы өз дәуірімде, өзімнің тәуелсіз мемлекетімде өмір сүріп жатқандықтан мен олай қиянат айта алмаймын. Сондықтан әр қазақты, әр қазақтың қызын біздің аяулы ұлтымыз алақанына салып келе жатыр. Сараны жаздыңыз, Фаризаны жаздыңыз, жалпы қазақ қыздарының бір галереясын жасап жатқан секілдісіз. Сонымен қатар қазір қыздар қатысатын жаңағыдай тренинг көп дейміз, семинар көп дейміз әлеуметтік желілерде. Солардың барлығы меніңше осындай бір шығармаларды бір оқса, сол дүниелерді айтылатын, соның барлығын алмастыратын секілді, қалай ойлайсыз? Әйелдің жаратылысында ер азаматтармен салыстырғанда мейірімділікке құрылған сияқты. Бүкіл өмірі, бүкіл тағдыры, мейірім, ізеттілік әйелдің жаратылысымен бірге жаратылған. Сондықтан ол қандай ортада болсын, ол басшылықта болсын, іскерлікте болсын, бизнесте болсын, қоғамдағы оның рөлі ең бірінші сол мейірімнен тұрады. Мысалы, шығармашылықта мен ойлайым, мен шығармаларымның түп төркіні ол мейірімділікті жалау өтті. Сол анау жастау кезімде, бала кезімде жазған Ләйлә, Ләйләнің тағдыры, мысалы, мәңгілік бала бейнедегі. Сара, ана үркек керім деген прозалық шығармам бар. Ондағы жаңағы Ақан серінің ғашық болған Жамалы, Ақанның атақты Сырымбетті арнаған кейіпкері Жамал. Кешегі дүниеден өткен Фариза, ана ұлы кемел әйел, дана әйел Сара, қазақтың ханымы Бопай ханым. Бір жағынан қарасаңыз, маған бір тағдырдың өзі осы кісілердің образын жасауға, осы кісілердің әдебиеттегі образын жасауға маған тағдырдың өзі жіберген сияқты. Енді премьера қайтан оралайық. 14-ті, 15-ті, 17-ті, 18-ті күндері премьера. Осы күндері премьера. Мына елбасымыздың ғажайып қылып салып берген ғимараты Нұрсұлтан Әбішұлының. Біз осы Астанаға көшіп келген кезде бір театр өзінің деңгейінде емес сияқты, қазақ театры бір қағажу көріп тұрғандай, қазақ театры жүдеу тартып тұрғандай болды, ел орда деген, ел ордамызға сай болмай тұрғандай, ішімізде бір жататын, сондай бір мұң жататын. Қазір қараңыз, Астана операның ғимарат сияқты сұлу, керемет, әлемдік деңгейдегі ғимарат салынды. Елбасы соған мұрындық болды. Бұл театрдың актерлары өте талантты труппа бұл. Мен енді мына театрларды көріп жүрміз ғой, біздің актерлардың жалпы қазақ талантты халық. Бірақ осы Қалибек Қуанышбаев театрындағы үлкен
тұлғалық деңгейге жеткен. Ана Әнуар Молдабековтың, Нұрмахан Жандөриннің деңгейіндегі сол кісілердің жасындағы қазіргі сол жастағы біздің актерлар бар. Театрдың директоры де жас, қазір бұлардың қолында бүкіл өздерінің жастығыменен, өздерінің жаңашылдығыменен театрға сондай бір бастама жасаватыр. Өте жақсы лаборатория ашылды театрда. Жас студенттер, жастар, жас актерлар өздерінің орындары, өздерінің сахналары бар. Қазір жастар сыймай жатыр, билеттің құны өсіп жатыр. Сондықтан бір өте бір жақсы жаңалығы менен ашылып жатыр. Бұл ғимарат өзіне сай болып отыр. Енді мен Алла бұйырса, мен көрермендерді де шақырам осы Бопай ханым қойылымына. Қалеке театрына келіңіздер, 14-ті, 15-ті, 17-ті, 18-ті күндері қымбат телекөрермен Бопай ханымды көріңіздер дейміз. Енді Күләш апамыздың әдемі бір өлең жолдары бар. Қазақ қызы көрмедім, мен осындай қайраткерді басқар десе басқарды аймақ дейді дейді. Осы бір сөзбен түйіндесек дейміз. Қымбат телекөрермен, біздің студиямызда қонақта болған жазушы, драматург Роза Мұханова. Рахмет, аман болыңыз. Сау болыңыз.